Assalamu alaykum hurmatli ağayın, assalamu alaykum Qayrat ustoz. Wa alaykum assalam. Hoş geldiniz. Bizge bugün bizde bugün qonaqta belgili İslam tanuşu Qayrat Joldubayulu. Sonu Almat'tan bizge qonaqqa geldi Atırau eline. Sizge rahmet, waqtıñızdı bölüp. Sizlerge de rahmet osunday keleli әңгімеге ұйытқы болайын деп жатсыздар. Иә, қош келдіңіз. Рахмет. Енді біздің жалпы подкастымыз, енді подкастта сізде тәжірибе бар ғой, барушысыз, көріп жүрсіз, еркін әңгіме. Біздің подкасттың жаңа дәстүрі бойынша әркім өзін таныстырады. Жалпы қайда оқыдыңыз? Қаяқтың тумасысыз деген сияқты. Енді Википедия бар ма жалпы? Толық емес. Я мүмкін кейбір соңғы кездері жаңартылмаған шығар. Мен Алматы облысы, Райымбек ауданы, кішкентай ғана Темірлік деген ауылда туып өстім, қалада оқыдым. 9-шы сыныптан бастап шетелге кеттік. Қазақстан мұсылман діни басқармасының жіберімен 93-шы жылдың соңынан бастап мен Түркияда, одан ары Египетте 7 жылдай оқып, білім алып 2001 жылы Қазақстанға келдім. Нұр-Маракта істедім, Ислам институтында істедім, баспада істедім, жеке журналдың бас редакторы болдым, Ансар деген. Сосын Әбсәттар қажының орынбасары болдым, Әзірет Сұлтан мешітінде бас имам болдым. Ислам тану бойынша ханафи хадис методологиясының негізінде соны зерттеп докторлық қорғадым. Ханафи хадис методологиясы бойынша. Қазір Ислам кезет деген сайтымыз бар. Соны құрдық. 2014 жылы, 15 жылы соны құрдық. Қазір кітап жазумен айналысамыз. Арасында қоғамдық белсенді, ұлттық кеңес мүшесіміз. Жалпы осы мен таныстырдым. Үйленгенмін, бала шағам бар, Аллаға шүкір. Өздеріңе рахмет, осындай сізге рахмет. Атырау еліне мынадай шапағат деген арнайы оңалту орталығы бар екен. Жалпы жұмыстарыңды әлеумет желіден байқап тұрамын. Рахмет, берекесін берсін. Амин. Пайдаланып тиіп жатыр қоғамға деген сияқты. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Рахмет, сізге де рахмет, қош келдіңіз. Енді жаңа подкастта бізде сұрақ жоқ негізі, ато сұхбат болып кетеді, бірақ бүгін енді екімізден басқа адам жоқ болғаннан кейін кішкене кейде сұрақтар болып тұратын болады. Енді бірінші сұрағымызды осы неден бастайықшы. Кемел адам кітабы. Бұл енді менің өзімнің рейтингім бойынша қазір өте жаңағыдай бестселлер деп айтайықшы, сондай немен, заманауи тілмен. Сол кітаптардың қатарында енді деп ойлаймын. Өте жақсы тарап жатыр. Және байқағаным, Қайрат ұстаз, осы туралы сөйлесейік жалпы, бірақ мен жаңа өзімнің ойымды айтып кетейін. Байқағаным, бұның жаңағыдай обложкалары ерекше, сіз арнайы логотип істедіңіз, бір конкурстар ұйымдастырдыңыз ба? Осыны ол ішінде екін бір жасай бермейді, көбі анадай дайын шрифттерді қолдана салады да сонымен қалады. Жаңағы сыртына бір қара ойы, мына жерде өзінің түстерімен, және бұл сіз, мен байқағаным бойынша, сіз арнайы бір композиция шығардыңыз күйді. Күй деп айтайық енді, кемел адам деген. Соның бәрі ол енді керемет ерекшелік, мықты маркетинг, маркетология жалпы. Бұл кітаптың жалпы бізге береріне, біз енді сіздің ислам ғылым халы, имани гүл деген кітаптарды білеміз, дінмен. Бұл да сол діни саладағы кітап па? Жалпы қандай халыққа, оқырманға не береді? Жалпы бұл кітапты жазуға не түрткі болды? Не түрткі болды тек? Енді біз тікелей діни салада біраз еңбектер жаздық. Мен жалпы қай нәрсе сұраныс болса, қоғамға не қажет болса, соны жазуға тырысамын. Енді қазір Аллаға шүкір, тұлғалық даму бойынша адамдарға мотивация беру, жан жақты жетілдіру бағытында көптеген кітаптар біздің елімізде таралып жатыр. Көбісі аударма әрине. Сондай ақ тұлғалықтан бойынша дәріс оқып жүрген біраз мотиваторлар бар, коучтар бар, менторлар бар. Бірақ соларды тыңдап жүріп, енді арасында әртүрлі сұрақтар келеді маған. Қайрат ұстаз, пәленші деген ментор былай деп айтты, пәлен деген кітапты былай деп айтты, бұл дінге қайшы ма, қайшы емес па деген сияқты. Кейбір адамдар тіпті алаяқтыққа да барып жатты, жаңағы әртүрлі өздерінің амияндарын сатып, мынау
қонған амиян деген сияқты. Будда дінінің кейбір негіздерін алып насихаттай бастады. Әр түрлі жаңа тек тану, радология, тағы басқа бір нәрселер. Осындай біздің нанымызға, сенімізге, кейде жаңағындай ғасырлар бойы ұстанып кеткен дәстүрімізге, ұлттық менталитетімізге қайшы дүниелер айтылып жатыр. Енді олардың бәрі дұрыс емес деп айта алмаймын. Жалпы адамға мотивация беру үшін үлкен білім керек, зерттеу керек. Кейбір адамдарға бұл пайдалы болып та жатты. Бірақ кейбіреу құр ақша жасап жүрді. Екінің бірі мотиватор, екінің бірі психолог. Екінің бірі тұлғалық дамыту бойынша дәрістер беріп кетті. Сол кезде кейбір нәрселер біздің дінімізге қайшы келіп жатты. Біздің ұлттық құндылықтарымызға қайшы келіп жатты. Наным сенімге, жалпы қалыптасқан ғылымға қайшы келіп жатты кейбіреулерін. Сосын мен отырып, бұл енді біз сонша жыл оқып келдік, бізге бұл жауапкершілік. Дәл қазір қоғам осын сұрап тұр екен. Онда адамды тәрбиелеген, рухани жетілдірген пайғамбарымыздың үлгісі бар. Ислам дінінің өзінің құндылықтары бар. Өзіміздің ата-бабаларымыздың Абай, Шәкәрім, кешегі алаш қайраткерлері де олар кемел адамдар. Олар да қоғамның дамуы үшін, жан-жақты жетілу үшін еңбек етті. Сонау Әл-Фараби, Қожа Ахмет Яссауи, Бергі жағын алатын болсақ, кешегі Мәшһүр Жүсіптер, Бекет аталар, Ахмет Жүнекилер, Жүсіп Баласағымдар, Абайдың жағы толық ілімі, Шәкәрімнің ар ілімі, бұлардың бәрі ұлашқан айтқан кезде, осы адамның жан-жақты жетілу бағытында арналған кітаптар, рухани кемелден үшін. Солардың бәрін ойлап, мен бұл кітап жазған кезде үш нәрсенің басын қосуға тырыстым. Біріншісі, өзіміздің, дініміздің өлмейтін, өшпейтін кесек-кесек қағидалары. Екіншісі, осы ұлы даладан шыққан ғұламалардың, қазақ даласынан шыққан Абай, Шәкәрім, Мәшһүр сияқты тұлғалардың еңбектеріндегі осыған қатысты дүниелерді сүзіп алып, соны пайдалану. Үшіншісі енді ол бүкіл ғаламның бізге келетін құндылықтарын, ғылыми жетістіктерін ұштастыру. Осы ұштағанды біріктіруге тырыстым, осы кітапта осылар көрініс табады. Енді дін мүлдем жоқ демеймін, діннің кейбір аргументтері қолданылады, бірақ таза діни кітап емес бұл. Бұл мотивациялық жан-жақты жетілдіруге бағытталған кітап. Енді жаңа айтып жатсың ғой, бұның дизайн ерекше, конкурс өткіздің логотип болды деп, шын айтсам, бұлардың бәрі мен ойланып, солай істейін деген ниетпен болған жоқ. Бісміллә деп жолға шықтық, ана Мәуленаның сөзі бар, сен жолға шық, жол өзі апарады дейді. Кітап жазылып бастады. Инстаграмда мен жарияладым, осында кітап бастадым, кемел адам деп. Жаңа кемел адам деген енді әл-инсанул кәмил, бұл Абайда да бар. Бұл оған дейін де ғұламалар бұндай кітаптар жазған. Осы атауды қолданған. Көбінесе рухани кемелденуге, Мұхаммед пайғамбарға арнап осындай әл-инсанул кәмил деген атпен кітаптар шығарған. Енді оның қазақшасы, енді кемел деген сөз жан-жақты жетілген идеалды адам деген сөз ғой, ашқан кезде. Сол бағытта ыждахат танытатын адам мағынасында қолдандым мен. Сондықтан бұл таза діни кітап емес, бірақ арасында діни аргументтер қолданылады. Сосын енді сырты көз тартарлық болу керек деп мен Абай Омар деген азаматқа тапсырыс бердім. Сол жігіттер жасап шықты. Бір нұсқасын, екіншісі мына ақты басқа бір жігіттер жасап шықты. Сөйтіп мен оқырманға осы екеуін қайсын таңдайсыздар деген кезде оқырман екке жарылып кетті. Сосын ешқайсын көңілін жықпайын деп ақ қарағып шығардық. Бәрекелді, бәрекелді. Ақ қарағып шығардық. Сосын енді күйдің шығу тарихы бар өзінің. Сол туралы айтып кетсеңіз. Енді мына менің Хамза деген балама күй үйрететін ұстазы бар, Нұрбол Сейілбек деген азамат. Сол жігітке айттым мен, Нұрбол, сен бір мына кемелдікке ұмтылған бүкіл ізгі жандарға арнап бір кемел адам деген күй шығарсаш дедім. Сол көзі бақырайып кеткен Қайрат аға, мен композитор емеспін, мен сазгер емеспін, мен жай орындаушы күйшімін деді. Айтты мен сенің ана көп адамның ішінде өзі байқай бермейтін, мән бермейтін, бағаламайтын, бұғып жатқан, тұншығып жатқан қабілеттер болады. Сенің бойында мүмкін сазгерлік қабілетің бар шығар, қайдан білесің, көр дедім, бір талпынып көрсеш дедім. Сонымен еріксіз қабылдады ұсынысымды. Сосын екі айдан кейін қайтадан кездестік. Сосын айттым, есіне салдым, Нұрбол баяғы күй қайда деп, бірдеңе шықты ма деп едім. Күй ма,
күй эмес пе билмейм, бирок бир нерселер чыкты деди. Кен орундап көрүш дедим. Сонун мен жана кемел адамдын күйдү орундады. Бирден кемел адам унады мы? Унады мы? Ыргагы бөлүп, муң бар, тереңдик бар. Айттым да күй кой кадимги. Деп өзүмдүн шабылып жасалган бир кымбат домбырам бар, сону сыйладым. Бирок Нурбол енді маған қарап отыр. Сіз дін танушысыз, имамсыз, сіз бұл күй ма, күй емес пе, баға беретін деген емес қой деген сияқты көзінен бір күмән оқыдым да. Сосын айттым, мына бір осы мықты сазгер бар. Сол кісіге хабарласайық дедім. Сонымен хабарластық әлгі кісіге. Тыңдалыпты алгы енді маман ғой майталман сазгер мықты өзіме аға болып келеді жақын туыс тыңдады да мына күй ерекше ырғағы бар екен деді екі рет тыңдады көп адамның көп күйі болуы мүмкін деді біраз сазгерлердің көп күйі бар деді бірақ ішінде дәл осындай есте қалатын ырғақ тумайды кейде деді мынаның есте қалатын ырғағы бар екен бұны ансамбльге мен де орнауға болады оркестрмен де ойнауға болады деді сонымен осыны естігеннен кейін Нұрбол шабыттанып күш болып кетті ма қазір арқаланып өзіне сенімдік ұялап енді кәсіби сазгерден бағасын алып тұр иә кейін бұны жаңағы хасак деген группа орындады өздері профессионалдар олар иә олар бөлек шығарма жасады осының ырғағымен ол қазір мына кемел адам деген бізде ютубта арна ашылған сол жерде осы екі күй де бар аудиосы да бар видеосы да бар енді айтайын дегенім көп адамдардың қателігі мына дамуда жүріп алады анау қалай болады мынау қалай болады бүкіл детальдарды ойлап кетеді өте дұрыс сөйтеді да көп уақытын жоғалтып алады негізінде бисмилла деп тәуекел етіп бір нәрсе мақсат етсең бүкіл детальдарға кірмей жалпы мақсатың анық кіріп кету керек жұмыс бастап кету керек сосын жол өзі апарат өте дұрыс иә өте дұрыс мына көз жүреді түзеледі қол қорқақ жаңағыдай көз қорқақ қол батыр деген дүниелер бар ғой мысалы қазақта сондықтан солай басталды оны бір қарасам жаңағы кемел адам кітап біткеннен кейін мен ойлаған бір мұның таныстырылымын бір кішігірім ортада жасаймын деп бір қарасам ауқымы күшейіп бара жатыр ішінде бір су деген видео болған бүгін құдай қаласа оқырманмен кездескенде көрсетемін өзім бір жылдай жаздым ол суда мен бірнеше ойды бір интернеттен көріп қалдым судың қасиеттерін айтты да сосын қалған қасиеттерін мен өзім бір жыл бойы суға қарап отырып ойыма келеді жазып қоямын ойыма келеді жазып қоямын өлең ба жоқ судың қасиеттері адамға мотивация беретін құдай қаласа оны кейін тыңдай жатасыздар содан су деген арнайы клип түсірілді күй шықты оны хасак орындап жатыр сосын ойладым енді осыншама дүние жасалғаннан кейін иә осыншама дүние жасалғаннан кейін неге бұны рухани кеш қылып өткізбеске дедім өте дұрыс сөйттім да ішінде біраз хикаялар болған адамның жаңағы рухани кемелденуіне әсер ететін ой салатын сосын бекжан тұрсағаға бардым аға осындай ойым бар мынадан спектакль шыға ма деп қойдым жаңағы нені мен ұсынған дүниелерді қарады да мынау керемет нәрсе шығады деді соны бірден сценарий жаздырдық жаңағы асылбек әуезхан деген бауырым бар сонымен отырып бірге ішінде хикаялар бар әртүрлі мазмұнды ой салатын дүниелер бар соны бекжан тұрыс деген актер бар ғой сол кісіге бардым айттым осындай ойым бар мынадан спектакль шыға ма деп сонымен шығады деді сонымен бірден асылбек әуезхан деген бауырым бар сонымен хабарласып жаңағы міне материал мынадан ойым мынандай шамамен сценарий осылай болса деп не қылдым ол кәдімгідей қағазға түсіріп жазып беріп өзінің ойын қосты жаңағы сонымен не керек түзейтін түзеп күзейтін күзеп сахнаға алып шықтық сонымен республика сарайына жасайық дедік сөйтіп республика сарайында үлкен рухани кеш өтті осы кітаптың таныстырылымы одан бірінші сеанста билет бітіп қалып екінші сеансын ұйымдастырып аштыңыз ба сөйтіп осы алматымен шектелеміз деп ойлағанмын соны жаңағы шымкент сұрады ақтау сұрады тағы қай жерге бардық біз астанаға барып барлық жерде екі сеанстан
berip qaytdıq. Bərəkəldi. Aytayın degenim, kide köp nərsəni biz özümüz qalıb alamız. O detallarda oylap ketemiz. Bastau kerek. Biz hareket jasau kerek, hareket jasau kerek. Sen jolu aşık, jolu özü aparat demekşi. Köp nüller özü ritmen bola beret. Jaan kazır әлемнің ең ірі компаниясы, жаңа ең бай компаниялардың көшін басып тұрған Apple-дың алғашқы басталу тарихын қарасаң, бір гаражда басталған. Балалардың ойын бағдарламасын жазған, кішкентай ғана бірнеше адам тұратын бір адам болып бастаған. Олардың бәрі қазіргідей Apple осындай болады, әлемнің ең ірі компаниясы болады, мынандай болады деп детальдарын ойлаған жоқ. Білетін істеріне бисмилла деп бастады, жол өзі осы жерге алып келді. Сондықтан айтайын деген ең бастысы жан-жаққа қарап, шығармашылық шабытпен жүру керек. Не істесе де сапалы істеуге тырысу керек. Ойлы болу керек. Айналаңдағы адамдармен дұрыс қарым-қатынас құру керек, ақылдасу керек. Досың көп болу керек. Соларды тыңдай білу керек. Негізі айналамызда көп әңгімелер айтылады, көп ұсыныстар айтылады. Бірақ біз кейде көзімізді жұмып аламыз да оларды естімейміз. Қарамаймыз, еліне істеп жатырмын, анализ жасай алмаймыз. Сосын мына креатив деген нәрсе бар. Көбінесе кітаптар жазылады, бірақ өкінішке қарай жаңағы мұхабасына мән бермей, халықтың сұранысын білмейді. Не сұрап тұр сенен? Өзінше бірдеңе жазып шығады, оны халық оны түсінбейді. Немесе жаңағындай халық басқа жақта, анау өзі басқа жақта болады, сосын өтпейді. Мысалы күрделі нәрселердің өзін халықтың жететіндей тілмен жеткізуге болады. Мысалдарын соған келтіруге болады деген сияқты. Енді оны әртүрлі немен айтуға болады. Айтайын дегенім, жалпы Алла Тағала көп мүмкіншілік береді адамға. Сол мүмкіншіліктерді қабылдай алатын антеннамыз ашық болу керек. Wi-Fi ашық болу керек та. Біз көбінесе Wi-Fi-ді өшіріп тастаймыз. Жүре береміз де жаңағыдай. Қабылдамаймыз айналамызға кеткен мүмкіншіліктерді, Алла Тағаланың берекесін, әртүрлі идеяларды қабылдаймыз. Сондықтан Алланың берекесі мүмкіншіліктері жауып тұр. Әрдайым Wi-Fi-міз ашық болу керек. Дұрыс, дұрыс, өте керемет. Мен де соны айтам, ана біз енді шығармашылық адамдармыз, ол бірден айналсамыз, қасымда жігіттер бір дүниені жаңағыдай айлап кетеді да. Сонда мен жаңа сіздің сөзіңіз дәл келеді. Мен айтам, ей, шықты ма, оны ертең біреудің басына келіп қалады ол. Сен үлгере алмай қаласың. Мысалы жаңағыдай өзіңіз айтпақшы, кемел адам деген проектті құрдыңыз ба? Ертең бұл осы нәрсе біреудің басына келіп қалады да. Үлгере алмай қаласың сен. Сосын сен екінші болып қаласың. Сол үшін келді ма деген. Кәсіпкерлер не өткізіп жатқан семинарлар өткізіп жатқан кемел адам деген атпен менің қатысым жоқ, бірақ мына атты несі алмадыңыз ба? Патент енді ол бойынша жұмыс жасалар, бірақ жалпы айтайын деген дұрыс айтасың, идея келді ма, пісіп тұр ма, анау қалай болады, мынау қалай болады деп бисмилла деп шетінен бастау керек ақырындап. Өте дұрыс. Енді бұл жан жақты жетілуге мотивациялық кітап қой. Өзі 6 бөлімнен тұрады. Алты бөлімде. Иә. Бірінші бөлімде. Сіз айтқандай ода үш. Бірінші бөлімінде кемелденуге бөгет болатын рухани, психологиялық кедергілер. Адамның басындағы таракандар ғой, басқа негізі әртүрлі. Паразиттер. Иә. Солар. Біреу уайымдайды, біреу өткен өкінішінен шыға алмай қалады. Басынан бір қайғылы жағдай келген, бір жерде банкрот болған, немесе бір басқа бір реніш болған, өкініш болған. Содан шыға алмайды, сол иірімге кіріп кетеді. Соны ойлай береді, соны есіне түсіре береді, сол аурадан шыға алмайды. Сөйтеді ол жетістікке жете алмайды. Бір орында тұрады, немесе кері кетеді, өзін жеп қояды, кеміріп, немесе өте қатты уайымшыл, жаңағыдай алдын ойлай береді, анау қалай болады, мынау қалай болады деген сияқты. Ол да кедергі. Иә, сол сияқты қорқыныш, өз өзіне деген сенімсіздік, басқа да әртүрлі жаңағыдай кедергілер бар ғой психологиялық, соларды ашуға тырыстым бірінші бөлімде. Ең көп бөлім соған кетті, өйткені бастағы кедергілер емдемей адамның рухани жетілу қиын. Екіншісі бізде енді екінші бөлім бұл денсаулық. Денсаулық деген нәрсе былайша айтқан кезде өте маңызды ғой. Мысалға менің денсаулығымда бір проблемалар болды. Мен оны көп мән берген жоқпын. Енді басыңды қатты ауыртып төсекке жатқызбағаннан кейін жүрсің бе, жүрсің. Бірақ мен бір нәрсені істейін десем ерінемін, жалқау боламын, сосын өз өзіме ренжимін. Қайрат, сен бұрын мұндай емес едің ғой, сен деген жаңағыдай бір нәрсені қолға алсаң істеп тастаушы едің ғой, неге жалқаулана бересің деген сияқты.
Сосын кийин билдим. Меники жалкаулык эмес, энергиянын тапшылыгы. Сонун жасауга энергиям жетпей тур. А ол энергия неге жок? Өткөнү менде дурус витаминдер жок, дурус жаңа мыйма дурус кан бармайт. Мисалы китеп ачсам, уйкум келип калат. Башыңыз булардын баары адамдын физиологиялык тургудан әлсіздігі. Сол көбінесе дұрыс тамақтанбаймыз біз. Жалпы қазақ жастары жалпы әсіресе мына кейін кезде әртүрлі тамақтар көбейіп кетті. Соның салдарынан семіздік көп, артық салмақ көп, қалай болса солай тамақ ішу, неше түрлі газдалған сусындарды ішу, фастфудтың неше түрлі зияндылары бар. Соларды жеу былайша кезде бір бейберекет тамақтану. Қазақ айтады ғой, ауру астан деп. Қонақ күтсек те жаңағыдай қалай болса солай майонез араласқан неше түрлі салаттар, оның үшін тортын жейді, одан кейін коласы жейді, одан кейін қымызын ішеді, қайтадан шай ішеді, одан қайтадан қалған тамақ жылытып жей салады деген сияқты. Тамақтану әдебі, мәдениеті көп адамға жетіспейді. Ал енді адамның жетілу үшін тамақ дұрыстау керек. Мысалға біз өте кеш уақытта тамақтансақ, бірден ұйықтай алмайсың. Сағат болады 2. Ол соншама тамақ ішкеннен кейін қарның сыздап, сен түні бойы сенің жаңағы ағзаң жұмыс істеп шығады. Сен көзің жұмылып ұйықтап алдың, бірақ сен организм шаршап жатыр. Бауырыңа салмақ түсіп жатыр. Бүкіл жаңағы енді оңай нәрсе емес қой, мысалға ол тамақты амино асидке, протеинге айналдыру керек, оны жаңағындай әртүрлі керек емес нәрселерін бөліп тастау керек, үлкен процесс жүріп жатыр. Функция бұзылады, иә. Үлкен лаборатория жұмыс істеп жатыр ғой шын кезде. Сондай үлкен ауыр жұмысты сенің асқазаның түнімен жұмыс істеп шығады, бүкіл ағзаң жасап шығады. Сен еседен таңертең тұрасың, көзің ісіп кеткен, домығып, шаршап тұрасың да. Түнімен сен энергияңды қалпына келтірген жоқсың. Солай сен жұмысқа бастайсың, жартылай ояу, жартылай ұйқылы, энергия жоқ. Ондай адам алдына қойған мақсатына жете алмайды. Сондықтан рухани тұрғыдан болсын, жалпы өмірде қандай да бір жетістікке жету үшін меніңше тамақтан бастау керек. Ана Құранда аят бар, пайғамбарларға қауымына айтады Алла тағала, сендер әуелі тамақтарыңды дұрыстаңдар дейді, одан кейін барып ізгі іс жасаңдар дейді. Демек ізгі іс жасау үшін, жақсылық жасау үшін, өмірде бір жетістікке жету үшін тамақты реттеу керек. Ал тамағы реттелмей ол қиын. Өзі кекіріп отырып, ұйқысы шалап отырып, ойы тек қана, мысалға көп тамақ ішкен адам, ол бүкіл энергиясы сол тамақты қорытуға кеткендіктен миы дұрыс жұмыс істемейді, миына дұрыс қажетті қан мөлшері бармайды. Көресі. Сүйтетті адам не істейді? Ұйықтайды. Ұйықтағаннан кейін энергия шықпайды, қарын шығара бастайды. Қарын шығады дейсіз. Иә. Қарын шыққаннан кейін объем үлкейді. Объем үлкейгеннен кейін сен көбірек тамақ ішуге тырысасың тағы да. Одан кейін қайтадан көбірек ұйықтайсың. Сөйтіп жүрген кезде сен жаңа екіріп кетесің бір. Рутин. Шыға алмайтын бір шеңберге кіріп кетесің да. Ойыңның бәрі сосын тамақтан аспайтын, асқазанның қамынан шықпайтын бір танымы таяз адам боласың. Пайғамбарым саллаллаху алейхи уассалам айтады: «Ахвафу мә ахвафу аля үммати кибар батн» дейді. Мен үмметім үшін ең қорқатын нәрсенің бірі дейді, ол қарын салу дейді, қарын шығару. Екіншісі көп ұйқы дейді, кәсіратунаум. Үшіншісі қиллаты яқин дейді, танымның таязығы дейді. Осының бәрі тамаққа байланысты. Өзі көп тамақ жеген адам қарын шығады дейсіз ғой. Қарын шығады, көп тамақ жейді, көп ұйықтайды. Көп ұйықтап, көп тамақ жеген адамның танымы таяз болады. Ерінеді оқуға. Содан аз асқазанның қанын аспай қалады, көресің. Сондықтан екінші бөлім тамақтануға байланысты. Соның лайфхактары, қалай жүру керек, қалай артық салмақтан құтылу керек, реті қалай деген сияқты. Жаңағы бір ғана бір лайфхак айтайын. Мысалға біз көбінесе адамның миы алдына келген нәрсені тауысуға ұмтылады. Мысалға бізге үйде әйеліміз үлкен тамақпен тамақ сап береді. Палау. Палау. Сен үлкен болғаннан кейін сен оны жеу міндетті санап қаласың өзіңді. Сөйтесің да, соны бітіргенше миы саған бітір деп тұрады. Берген адамды ренжиді. Бітір деп тұрады, иә. Сен менің тамағымды тойдың. Сондықтан кішігірім тамаққа салып жеген дұрыс дейді.
Енді бір мысал ретінде айтайын. Судың адамның өміріндегі маңызы деген сияқты, енді оның кітаптың бәрін қазір айтпай қояйын. Үшіншісі уақыт жоспарлау. Үшіншісі уақыт жоспарлау. Уақыт деген нәрсе бұл өте қымбат дүние негізінде адамға берілген. Пайғамбарымыз алсам айтады ғой, адам баласының қадірін білмейтін екі үлкен нығметі бар. Біреуі денсаулық, екіншісі бос уақыт. Бізде мысалы қазақта енді қазақта деп айтпай қояйық, көп адамдар уақыттың қадірін білмегендіктен мысалға тойға шақырады, бес дейді, бірақ жетте келеді де бәрі. Біз сияқтылар бесте барамыз, екі сағат күтіп тұрамыз сопайып, одан кейін бес сағат той болады, не айтылып жатыр, тек қана жиналыс, кетті жеті сағатың, оған дайындалады, бір күнің кетеді. Ертесі күні түнмен ұйқың қанбағаннан ертесі күні тағы бір күн энергия жейді. Ал той біреу емес, аптасына 3-4 тойың болуы мүмкін. Сонда басқан кезде адамның өмірі тоймен өтіп жатады және уақыт бағаламайды. Соны қысқартуға болады мысалы. Той мысалға 5 сағат емес, 3 сағатта ар кетсе бітіру керек. Мысалға дәл уақытында бастау керек, бір-бірін уақытын ұрламау керек. Қонаққа шақырады адамдар тағы солай, белгілі бір адамдар болады, кешігіп келеді, соны күтіп отырады. Өзі кешікпейді де, және күткізіп қояды. Және өзін ол кінәлі сезінбейді. Көп жағдайда. Натуральный ұңғайсызданбайды, ұңғайсызданбайды. Келдіңдер ме, анау болып қалды, мынау болып қалды, пробка болып қалды, бірдеңке болып қалды. Айтатын болса, соны айтып айтпаса, кешірім де сұрамайды, отырады. Мен ұялып отырмын сізден, бала. Сізге 2:30-да келемін дедім де, сен 3:00-де бардың ғой. Сондай жаңағы бос уақыт кітап оқымайды, бәрі телефон шұқылап отыр. Енді осындай ел, осындай халық қалай дамиды? Елдің бәрі оқып дамып жатқан кезде біз көштің соңында қаламыз. Сондықтан уақытты тиімді пайдаланудың, жоспар жасаудың арнайы күнделігі жасалған. Бұның арнайы күнделігі бар ғой. Күнделігі бар, иә. Бар болса алып келсеңіздер болады, біраз деген. Арнайы күнделік жасалған. Мысалға көбінесе біз уақытты уақыт туралы айтқан кезде, жоспар туралы айтқан кезде көбіміз жоспарлауды білмейміз. Ең әуелі адамның мақсаты болу керек, және соны істеймін деген іште ниет болу керек, дайындалу керек миында. Сосын жатар кезде оны күнделікке жазу керек. Көбінесе список жазып тастайды, тізім. Көп, мысалы 10 шақты іс жасап тастайды да, бірақ енді өмір болғаннан кейін әртүрлі шұғыл тірліктерің болады. Кейбіреуін істеуге форс мажор. Иә, кейбіреуін істеуге энергияң жетпей қалады. Сондай кезде бізде маңызы бар, маңызды емес бар, әйтеуір біреуін құрбандыққа шаласамыз болды. Каледан шығып кетеміз де, қайтадан соны. Мақсат жоқ. Күнделікте мен маңызды істер және екінші деңгейлі істер деп бөлемін. Маңызды істер үш уақ болады. Өте маңыз деген нәрсеңіз саған керек. Сен тұлғалық дамуға, жетілуіңе сүйрейтін, сенде үш маңызды істі ғана қоясың. Бұны парыз деп қабылдау керек. Бұны істемесең болмайды. Қандай жағдай болса үшеуін істейін деп. Шұғыл тірліктер болып қалса, ана екінші деңгейлік істерді құрбандыққа шаласың. Мынау никак кетпейді. Көресің бе? Мысалы, аңша үйренемін деп қойдың ба? Маңыздың категориясын қойып қойдың. Енді сен ертесі шықтың, тура соның сағатында немесе біреу хабарласты, қайреке былай барып келейік деп. Сен жаңағы нені ағылшынан құрбандық шаласына кетіп қалуың мүмкін. Бітті сосын. Бір рет шыққаннан кейін ағылшын тағы қалады. Жылдар бойы жүре бересің. Үйренбеймін. Ал егер сен оны басқаша қабылдасаң жаңағыдай, мынау міндетті түрде орындау керек десең, онда сен оны құрбандық шалмайсың, басқаларын шаласың. Керек болып барасыз да, көресіз бе? Сондықтан маңызды екінші деңгейлік деп істі бөліп қойса адам, сол үш маңызды істі міндетті түрде істеп отырса, адам жетістікке жетеді. Мына мұсылмандарда парыз намаз деген бар ғой. Парызды сен никак сен тастамайсың. Сүннеттер кетуі мүмкін, мұстахаптар кетуі мүмкін, тура сол сияқты керек. Екіге бөлу керек жаңағы нені. Сосын екінші дағдылар. Дағдылар ол адамның автоматты түрде істейтін әдеттері. Мысалға су ішу, немесе жаңағыдай аджимайн жасау, немесе басқа бір кітап оқу. Мысалы жатардың алдында мен айтам, привычкаларды автомат түрде болу үшін жаңа дағдылар, оны міндетті түрде істейтін бір істерінің жаныңа алдына немесе артына қосып тастау деймін. Мысалға кез келген адам дәретханаға барады, сен соның алдына немесе артына бір екі привычка қос. Сол істі істеген кезде аналы да істейтін деп міндеттеп қой, істеймін деп. Мысалға дәретханаға кіріп шықтың, сен белгілеген кезде су жоғалттың. Ал су ішу маңызды. Сен дәретханадан кейін су ішу әдетін
koyup koy. Дұрыс па? Дәрі айтқаннан кейін, мысалы, үйде болса ажиманларды қосып қой, немесе приседание қосып қой, белгілі деңгейде. Осындай жаңағы күнделікті міндетті түрде істейтін істің жанына, алдына немесе артына бір дағдыны байлап тастау керек. Дұрыс. Мысалы, барлық адам ұйықтайды. Дұрыс па? Сол ұйқының алдына бір нені қос. Кітап оқу, например. Кітап оқуды қосып қой. Или сюжетті, он сөз. Барлық адам ұйқыдан тұрады. Ұйқыдан тұрған кезде бір әдеттерді қосып қой. Меніңше, әдеттерге бөлек уақыт бөлмеу керек. Әдеттерге сол міндетті түрде істейтін істеріңіздің алдына артына бір нелерді қосып тастау керек. Дағдыларды. Сол автоматты түрде істейтін жағдайға. Сол негізі маңызды істерді істеп отырса және дағдыларды қалыптастырса, адам жетіледі. Енді бұл кітаптың ішіндегі бір бөлігін айттым. Арнайы осыны қалыптастыратын күнделігі бар. Одан кейін үшіншісіне, бұл үшіншісін айтып е. Төртіншісі, бізде төртіншісі кедергілерді айттық, тамақтарды айттық. Дағды нелер, не, жасайтын. Уақытты айттық. Одан кейін не деген бар? Эмоциялық интеллект деген бар. Эмоциялық интеллект. Қаржылық тәуелсіздік деген бар. Қарым қатынас қайдалары бар. Қаржылық тәуелсіздік деген кіреді мұның ішіне. Қаржылық сауат. Қаржылық сауат. Көп адам өзінің қолына түскен айлығын, қолына түскен ақшасын тиімді басқара алмайды. Өнімді қолдана алмайды. Көп адамдар болмайтын нәрсеге эмоцияменен заттар сатып алады. Керек па? Керек емес. iPhone 10 шығыпты. Осыған керек па, керек емес па? Сенің оның ішіндегі функцияларын сен қолданасың ба? Жоқ. Аналар алды, мыналар алды, рекламаны көрді, ойбай, рассрочка барып жатыр екен дейді да, қарызға көп етіп кіреді, соны төлеп жүреді. Шын мәнінде оның өмірінде оған ешқандай өзгеріс әкелетін нәрсе емес. Керісінше ақшасын құртып, қарызға батыратын нәрсе. Мысалға. Сөйтеді да, кетеді. Немесе мысалға жаңағы неге барады? Сауда орталығына барады, сол жерге барады да, қызығып бір нәрсе алсын, эмоциясын ұстай алмайды. Қай жерге қандай ақша кеп жатыр, оны білмейді. Санамайды. Санамайды. Той жасаса да, басқа үшін жасайды, лимузин жалдайды. Сенің ол статусың емес, сенің айлығың белгі, жағдайың белгі. Неге сен тыраштанасың? Сен бір рет адамдардың ой керемет деп айтатын сөз үшін, сен жылдар бойы кредит төлейсің. Қарызға батасың, сен көрпеңе қарай көз ашасың мысалы. Ысырап көп, былайша айтқан кезде даңғазалық көп. Осылардың бәрі мына қаржылық сауаттың жоқтығынан, тиімді басқара алмаудан, әртүрлі лотерияларға алданып қалады, неше түрлі пирамидаларға түсіп қалады. Солардың бәрі былайша айтқан кезде адамның жаңағы қаржылық сауатының төмендігінен. Осы кітапта сол айтылады. Төртінші 5-ші бөлім. Оған да былай шешімдер бәрі бар да, тож былай жаса, былай жаса. 5-ші бөлім эмоциялық интеллект. Эмоциялық зерде. Оны қазақша айтатын болсақ, адамның өзінің сезімдерін. IQ дегендер ма, сол emotional IQ деген нәрсе. Өзінің сезімдерін басқару. Мына Гарвард университеті. Өзінің жаңағы университетте өте жақсы оқыған шәкірттерінің университеттен кейінгі өмірлерін зерттеп көреді. Сонда 10 жыл бойы зерттеп жасаған, сонда ең жақсы үздікке оқыған балалардың бәрі жетістікке жете алмаған. Оқудағы жетістіктерін шынайы өмірде қайталай алмаған. Сол неге деп сұраған кезде олардың эмоциялық интеллект төмен. Адамдармен қарым-қатынас құруы, тіл табысуы, шыдамдылығы, ұстамдылығы, байсалдылығы, кризис кезінде әртүрлі кризистік жағдай бар ғой мысалға, әртүрлі адамдармен кездесесің, сол кезде өзінің көңіл күйін басқара алмайды, басқалардың көңілін бағамдай алмайды, айналасындағы адамдармен эмпатия жоқ, көресіз бе? Соның салдарынан жетістік олардың осыдан шығып кетеді, көресіз бе? Баста неше түрлі информация бар, бірақ өзі дайын емес, өмірге дайын емес, көресіз бе? Сондықтан осы бөлімде эмоциялық интеллектті түсіндіруге тырыстым. Оны мен не Абайдың ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден бөлік. Жеке-жеке біреу жарытпайды, жолда жоқ жарыместі жақсы делік деген сөз бар Абайдың. Сол жерде Абай осы үшеуінің біреу жоқ болса адам жарымес дейді.
Ал жармыс деген сөз ол дұрыс шешім қабылдай алмайды деген сөз. Дұрыс әрекеттерге бармайды деген сөз. Қайратқа бөлік анықтама берген енді ол кітапта мен негізі Абай осы сөздерімен эмоциялық интеллект толық ашып кеткен. Қайратқа бөлік анықтама берген. Қайратқа бөлік анықтама берген. Мысалға Қайратты біз не деп түсінеміз? Қайратты бір әрекет деп түсінеміз. Энергия деп түсінеміз. Иә. Энергия деп түсінесің. Енді қара. Абай осы өлеңінде әуелі бір суық мұз ақыл зерек дейді. Ақыл суық дейді, зерек. Жылытқан тұла бойды ыстық жүрек дейді. Жүрек сол суық нені ақылды жылытады дейді. Енді ақыл көбінесе суық. Неге? Өйткені көбінесе ол нені таңдайды. Қорғаныс таңдайды ақыл. Өзің ғана ойлап кетеді. Мысалға біреу көмек сұрап келсе, ақыл бірден шешеді. Ә, бұған көмектеспейін, көмектесемін. Кедей болып қаламын, қалай болады деген сияқты қорқынады көбінесе. Ал жүрек осындай кезде не істейді? Жомарттық, мейірім болса, баланс сақтайды жаңағы. Үнемі қорғаштана беретін, қорғана беретін ақылға жүрек не істейді? Жылу береді. Жылу береді, көресе. Енді жүректің ақылға жылу беру үшін, немесе эмоциялық жүрекке ақылдың тоқтау салу үшін, ортада бір байланыс керек екен ортасында. Ол қайрат. Ең бірінші мысалы, информация адамның миындағы эмоциялық орталыққа түседі. Одан кейін барып рационалды ойлайтын орталыққа түседі. Екеуінің ортасында кідіріс керек кішкене. Кідіріс болмаса не істейді? Эмоциямен әрекет жасап береді. Көрдің бе? Ақыл екшеп-текшеп дұрыс ойлай алмай жатып, эмоцияның импульсі ұрып тұрған кезде шешім қабылдай береді. Мен өзім жалпы өміріме қарасам, қате келікке ұрынған сәттерім эмоциямен шешім қабылдаған кездерім екен. Енді қараңыз, осы ортадағы нәрсе неге қайрат деп отырмын? Кідірісті. Абай айтады, тоқтаулық, қалыпты, шыдамдылық бұл қайраттан шығады білсең керек дейді. Абай қарекет деп тұрмын, тоқтаулық, қалыпты, өзің адам қалыпты сақтау, шыдамдылық бұл қайраттан шығады білсең керек дейді, көресі. Сонда батыстың айтып отырған эмоциялық интеллекттің негізгі тетігі кідіріс болса, соны Абай осы жерде айтып берді. Бәрекелді. Сосын енді қарым қатынас қағидалары деген бар. Осы кітапта болады. Алтыншы бөлім ол жаңағы адамдармен тіл табысу өнері. Соны түсіндіруге тырыстым. Енді былайша айтқан кезде қаншама кітаптың мәйегін сүзіп беруге тырыстым. Енді бұл сен өзің кітапты айтып түсініп жатсың, шынымен бұл жерде бір реклама үшін, басқа үшін емес. Жалпы кітапқа қатысты айтылған сұрақ болғаннан кейін кітаптың төңірегінен шыға алмай жатырмыз. Жоқ, дұрыс. Сонау Атырауға келіп Қайрат Жолдыбай өзінің кітабын жарнамалауға келіп подкасттың бәрін сол болып кетті емес, басқа тақырыпқа ауысайық. Бірақ енді жалпы бұның ішіндегі дүниелер қазіргі қазақ қоғамына керек дүниелер. Жоқ, Қайрат. Сондықтан да ойлаймын, өткенде бір ана меломен тобы бар ғой, сіздердің әріптестеріңіз. Сол жерде Роман бит. Романы бар. Роман деген жігіт. Ролан. Ролан деген жігіт келіп, айтады Қайрат аға дейді, мен осы мотивациялық шетелдік көп кітаптарды оқыдым дейді. Ананы оқыдым, мынаны оқыдым, бәрін мимен шешуге болады, подсознаниемен бәрін реттеп тастауға болады, ананы көп нәрсені оқыдым да, сосын бәрін істеуге тырыстым дейді. Ең соңында ешқайсысын істей алмадым дейді. И кризисқа кіре бастадым дейді. Депрессияға. Кәдімгі дірілдеп кеттім дейді. Энергиям жетпейді еш нәрсеге. Содан кейін барып ес жидім дейді. Ондай жағдайға түспеу үшін баланс керек. Баланс керек. Неге адам депрессияға түседі? Осы кітапта да айтылған. Адамның депрессияға түсетін көптеген себептері бар. Соның бірі адам баласы орта жолды ұстау керек. Біз кейде Алланың ісіне араласып кетеміз. Сол жерде депрессия басталады. Алланың шекарасын өтіп кетеміз. Аллаға қатысты істерді контроль жасауға тырысамыз. Осымызда ұстап алуымыз керек та. Мысалға көп еңбектенесің, бірақ оған нәтижені бердің алады қалай ғой? Біз кейде сол нәтижені де алып алғымыз керек та. Пәленбай миллион доллар болу керек жылдың соңына дейін. Болмаса депрессияға түседі. Енді еңбектенейін, нәтиже алладан бұйырғаны болады.
жалпы мындай нерсе сатууга болот. Иншалла болуп жатса жаксы деп Алладан сурап аракет этүү керек. Ал мыйына уже 1 миллион доллар тапкандай кып сиңирип тастайт кээ бир адамдар. Бол и депрессия болду. Ол болмай калса жаңындай мен андай эмес, мен мындай, менен иштен чыкпайт деп өзү депрессияга түшөт, неге болмай жатыр дейди, стресске кириди, сосын барып соган жетүү үчүн агайын туустарын унутуп кетеди, бала чагасын унутуп кетеди, жомарттык деген нерсени унутуп кетет. Өйткөн мыйында оган 1 миллион доллар табуум керек деген сигнал жанып турда. Көрөсүзбү? Ал мусулман баласы бүкүл колунан келет себептер жасайт, маркетингдин бүкүл жолдорун колдонот. Бирок болсо, Аллага шүгүр, болмосо буйурган. Дейт да, сонун катар өмүрдүн кубанычынан какылмайт, агайын туусуна карайт, бала чагасына көңүл бөлөт, болмой жатса стресске кирмейт артык. Сондуктан биздеги жанагы депрессиянын бир неси, биз көбүнесе Алланын исине араласып Аллага тиесилдинчи, Аллага тиесилди. Сизде биз контролго алып отурсамбыз. Мисалга бир ауру келип калды, ал ауру сенин сурап алган нерсең эмес. Ал Алланын нерсеси. Сенин катысың жок аган. Мен осы сенин катысың жок сизди контролго алып отурсап, неге булай болуп калды, булай болмаганда булай болар ме еді деген сыякты артык уайымга салынатын болсо адам бүкүл нерсени контролдон алып, Кудайды унутуп кетет да адам булай. Энди адам деген әлсіз жаратылыс қой. Мысалға өзінің ойында жоқ, күтпеген қаншама қалтарыс бұлтарыста дүниелерді сен білмейсің. Дұрыс па? Сен дұрыс шештің деп шешім қабылдағанның ар жағында да сен қате шешімдерге баруы мүмкін. Сол кезде адамдар өкінеді, неге мен былай қабылдадым, неге былай істемейді. Жоқ, ол тағдыр деген нәрсе. Сен қабылдадың ба? Сен ары қарай жүр болды. Тәуекел. Қателік болса түзет. А сен кіріп алып, мен неге қабылдадым, неге былай болды деген сияқты. Кейбір тікелей өзімізге қатысты емес нәрселер болады. Солай болу керек болды сол кезде, солай болып қалды. Осы жерде сабағыңды ал да, ары қарай түзететін жерін түзет, ары қарай өміріңді жалғастыр. А бізде не істейді? Иірімге кіріп алады, өзің кінәлі деп шыға алмай қалады, айналасын кінәлай бастайды. Басқан кезде әлемдегі ең сорлы адам қылып санайды да, өзін депрессияға кетіп кетеді. Сондықтан жаңағы баланс сактоо керек ар нерседе өзү. Өтө дүрүс. Өзүңө тийиштүү нерселер бар, тийиштүү эмес нерселер бар, сонун чекрасын билүү керек. Өтө дүрүс, өтө. Мана эсиме түшүп кетип атты, кайра айтсаңыз, кезинде мана осы кемел адамдын кайба несин тарауын айтып отурдуңуз. Жана бир нелерди, адеттерди, нелерди коюп алуу, сол кезде не эсимде мен Мысырга кетейин деп атырмын окууга. Сол сиз менен кесип калдык Аскар Устаздын үйүндө конакта. Сөз мысайды, а, я, молодец. Не оқисың деп сіз сұрадыңыз. Мен де бүйтіп айттым сізге. Араб тілін оқимын, сосын ағылшын тілін оқимын. Сосын айтасыз, е, онда бармай ақ қой деп. Сон ойлап қалдым. Сен банадай, біреуін алып қайда баратсың? Араб тілі ме, араб тілі, ағылшын тілі ме, ағылшын тілі деген сияқты сондай бір ой келді. Содан кейін сол неден кейін мен тек қана жаңағы фокусымды неге қойдым? Араб тіліне шынымен. Фокус қой. Сол кезде жаңағыдай бар ғой. Мен айтамын, екеуін екі жақтан алып жүру дейді. Фокус керек. Қазір әсіресе ақпарат өте көп. Адамның миын жан жаққа тартатын, сергелдеңге салатын, жұлмалайтын өте нәрсе көп. Сол кезде адам өзінің ойын жинақтап бір фокусқа беру керек. Фокус болмаса ананы да істеймін, мынаны да істеймін, болмайды ол. Дұрыс айтасыз, өте дұрыс айтасыз. Рахмет. Шында сіздікі ол негізі әркім ой әртүрлі, адам көп, ой көп болады ғой, көп болғаннан кейін, адам көп болғаннан кейін. Сіз бұл міндетті түрде онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Кітапты рекламируйте деді, онда тұрған ештеңе жоқ, ол былай айтқанда орысша айтқанда нормальный нәрсе. Мына тыңдармандар тағы түсініп қалмасын сен мына сөзінен кейін. Шынымен ақ мен сенің подкастыңа келіп осы кемел адам кітабын жарнамалайын деген үш ұйықтасам түсіме кірген жоқ. Бірақ енді өзімнің жазған дүнием болғаннан кейін мен бұл кітапты не үшін жаздым? Халыққа жетсін, дұрыс ақпарат жетсін деп. Сондықтан сен айтып отырғаннан кейін ішін ашып айтып жатқан сол, өйткені ішіндегі дүниелер ол осы қазаққа керек болады деген ниетпен жасалған. Қарасыз, кеше бір сұрақ, кеше сізден аэропорттан екіміз, бүгін кеатан сұрадым ғой, не туралы сөйлесеміз дегенде, мен айтамын ғой, митинг туралы сөйлессек дегенде, сонда сіз айттыңыз, оның фатуасын муфтият беріп саған. Осын қысқа нұсқа бір айтып жіберсеңіз. Енді жалпы мына біздің мұсылман қоғамында көптеген
ар жака бер жака тартатын пикирлер өтө көп. Бир жакты биреген куйуп алат да. Соны дурус па, дурус эмес па ой элегин өткүзбөй, тепе-тең сактап, анализ жасамай, ар түрлү алып качып аңгемелер кире берет. Энди биринчиден митинг бул Казакстан республикасынын заңында көрсөтүлгөн. Әсіресе мына президентіміз мемлекет басшысы Тоқаевтың реформасында осы митингке рұқсат берді. Заң шеңберінде митингке шығып әр адам өзінің ой пікірін айта алады деді. Енді жаңа басшылыққа бағыну керек деп жүр ғой кейбір адамдар ұрандатып. Басшыға бағыну керек болса міне Тоқаевтың өзі рұқсат берген. Сен кімді кінәлайсың онда? Заң бойынша, заң шеңберінде әр адам өзінің ойын білдіру керек. Башыға бағану керек болса, муфтият фатуасын беріп қойған ғұламалар кеңесі. Митингке шығып, бүлік шығармай, сындырмай, өртемей, мәдениетті түрде заң шеңберінде митингке шығуға болады деп фатуасын берген. Мен айтарым осы. Бұл енді бұл жерде мәселе мынау. Митинг десе бәрі қирату емес, енді мына соңғы кезде болған жағдай, ол енді башқан кезде арандатушылар көп болды ғой мемлекет тарапынан да жіберілген қателіктер болды мысалға да енді оны қазір білдей бір ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы орынбасарларымен неге қамауға алынды оны ойлау керек та сондықтан бұл жерде тек қана жаңағы халыққа жаба салуға болмайды оны оны нәрсе енді ол саясатқа мен бұл кірмей ақ қояйын кірмейміз жалпы кірмейміз жалпы мен мына діндегі кірмей ақ қояйын бірақ енді мына нәрсе да енді дінде жақсылыққа шақырып жаманшылықтан тый деген бізде құндылық бар ал жақсылыққа шақырып жаманшылыққа тый тек қана қарапайым адамдарға емес керек болса басшыларға да айтуың керексің олар да адам олар да біздің жаңағындай айтатын пікірімізге мұқтаж болуы мүмкін сынымызға мұқтаж болуы мүмкін бірақ жанашырлықпен елге жанын ашып мемлекетке жанын ашып мына жер қате болып жатыр мына жерді түзеңдер мынау дұрыс емес деген сияқты пікір айтылу керек әсіресе зиялы қауым өкілдері елдің алдында жүрген азаматтар өзінің көріп тұрған қате нәрселерін айта білу керек қоғамда болып жатқан дүниелердің оларға да қатысы бар ғой сондықтан діндегі әділдік ұғымы біреудің ақысын жемеу ұғымы елдің мүддесін қорғау құндылығы жақсылыққа шақырып жаманшылықтан тыю құндылығы ол басшыға да қосшыға да халыққа да бәріне ортақ дүние бір енді сұраққа келейік бір жаңағыдай сұрақ мен аз мұз сұрақтар дайындап қойғанмын сіз енді өте белсенді кісісіз жаңағыдай әлеуметтік желіде өзіңіздің ойыңызды пікіріңізді жазып отырасыз әрдайым енді кейбір сондай топтар шығып жатыр жаңағыдай сізді революционер деп айтады осыған ойыңыз қандай енді мен болған былтыр ана Нартай Аралбай деген журналистке берген сұхбатында айттым мен өткенде қайтадан салдым соны мен революция қарсымын деп оны мына подкаст жүргізіп отырсаң сол сөзімді қиып алып қойсаңдар болады бір 4-5 минуттық нәрсе менің инстаграм болды тұр сол болды мен революция қарсымын қан төгіске қарсымын бірақ әр адам өзінің ойын айтып пікірін білдіруге құқылы қан төгіске апармай деген сөзім бар неге қарсымын дегенге де айтамын өйткені ешқашан жаңағындай революция арқылы ол қан төгісті революция болған емес мен қан төгіске қарсымын дедім бұл бір екіншіден революция жасадың ал кім келеді үшінші тарап қолданып кете ма басқа мемлекеттер қолданып кете ма елге жаны ашитын осы ел гүл қылып жүретін адамдар келіп керемет мемлекет орната ма сен оны білмейсің жоқ тоз тоз болып азаматтық соғыс болып кете ма сен оны біле алмайсың иә сондықтан мен революцияға қан төгіске қарсымын деп айтқан сөзім бар оған жаңағы осыдан 10 ай бұрын Нартай Аралбай ұрына берген сұхбатымды көрсетсең болады болды сол жерін қиып не істерміз революцияға қарсы емеспін бірақ Қазақстан заңында көрсеткендей муфтияттың фатуасы айтқандай бейбіт митингке заң шеңберінде шығуға болады айтуға болады талап етуге болады әр адам құқылы оған мына тағы бір сұрақ қазақ діни жаңа дүниетанымда кімді пір тұтасыз мына шәкәрім енді әрқайсының өзінің орны бөлек мен мысалға ыбырай алтынсариннің алаш қайраткерлерінің орны бөлек шынымен ақ олар қайраткерлер олардың идеялары әлі күнге дейін актуал сол патша өкіметінің кезінде совет өкіметінің
kan tam turan кезде улт үчүн алар жандарын пида этти. Я улт үчүн коммунисттер менен де биркендей болуп, солардын аясында сол улутка кызмет этүүгө тырышты. Бирок аягында билип коюп, улт жанды экендерин, ултчул экендерин көбү калк жагып атылып кетти. Олардын баары башкан кезде казактын дара азаматтар. Тулгалар булашкан кезде, улуу тулгалар, кемел адамдар сулар негизинде. Өткөндө маган бир жигит айтат, Чимкентке барган кезде ма, энди сиздер ошо замандын жагы алаш кайраткерлерисиз го дейт да. Сосын айтам, мен биз ошол кишилердин тырнагынан татмайбыз. Неге? Өткөндө алар кандай заманда өмүр сүрдү жана кандай эсерсиздик бүттү. Патша өкмөтү алардын маңдайынан сыйпап, койбой мына истей кой деп берген жок эч нерсени. Казыр эле алардын өлүмүн тикти алар. Кебинин кийип чыкты булайча айтканда. Бастарын өлүмгө тикти. Өткөндө ошол жерде улутка кызмет этүү деген, элдин мүддөсүнө кызмет этүү деген сөз башкан кезде келген убакта сен жаныңды берүү мүмкүн. Сени темир тор күтүп тур. Сибирге айдалып кетүү мүмкүн. Калак жагып атылып кетүү мүмкүн. Сонун баары турду. Соган карамастан алар улутка кызмет этти. Кыйын шарттарда. Ал энди бизде эмне? Биз тәуелсиз элде. Элдин баары ыкласы бар. Самолет менен барасың, күтүп алат, гостиницаңды берет, шайыңды акеп берет. Сүйтүп жүрүп сен калай сен алаш кайраткерлеринин кызметин иштеп жүрүп айтасың? Түктө катышы жок. Биздики эркелик. Калктын мынасындай мамыражай кезде айтор бирденке биздики тек гана жакшы ниет гана болуу мүмкүн, а бирок алар менен салыштырылбайт. Алар улуу тулгалар. Алар кемел адамдар нагыз. Аларды биз тырнагын татмайбыз. Энди Абай, мисалы Абайдын анализи күчтүү. Энди Абайдын заманында дал казиргидей мүмкүн акпарат болгон жок, э? Энди ал анык го. Дал казиргидей кундуу дүйнөлөргө кол жеткизе алмады билим тургусунан. Бирок кол жеткен дүйнөлөрдөн керемет анализ жасап, казакка керек нерсенин баарын айтып кетти. Казыр мына эмоциялык интеллекттин өзүн айтып кетти деп отурмун. Шакарым да солай. Ыбырайдын мектеп ашуу окуйгасы бар мисалы, мага катты таасир этет мисалы. 1861 жылы мектеп салууга баштайт. 64 жылы казакка алгачкы мектеп салып берет. Патша өкмөтүнүн кезинде бай багландарды сол кездеги колунда дүйнөсү бар деген калта азаматтардын баарын эсин кагып, жанагындай ауыз ашарда омуртка дейт, согун бастайт, сол жерлерге барып айтып, казакка окуу керек, жаштарыбызды окутпасак көчтүн соңунда каламыз, курдумга кетебиз деп былайша айтканда улт үчүн уайымдап жүрүп мектеп салды. Сол мектептерден кечээ Алихандар чыкты, Ахмет Байтурсуновтор чыкты, Миржакып Дулаттар чыкты мисалга Ыбырайдын салып кеткен мектебинен. Сондуктан кандай кеш? Мен биртутатын адамдар өтө көп казакта. Энди алардын баарын мен кемирип окуп, баарлык дүйнөсүн алдым деп айта албайм, бирок колумдан келгенче соларды окууга, солардан бир гыйбрат алууга тырышам. Алла ыраазы болсун. Кайра устаз, биз энди мына биздин шапагат жана деструктивдүү агымдар менен агымдардан жапа чеккендер менен айналысатын, жумуш жасайтын осы мекеме, кор. Энди менде мындай сурак да, неге осы жаштар биздин салафилдикке кызыгат да? Билмейм, эми бул сизге коюлуп жүргөн сурактар бар, бирок мен сонун түшүнбөйтүнүм. Неге кызыгат? Онун кай жери бир маркетинги мыкты ма, рекламасы мыкты ма? Сол биздин Ханафидин мектеби, сол жакшы Шафиидин мектеби, осы төрт мектеп сол жанатка барат. Цель бир, итог бир, жанагындай не кортунду. Неге кызыгат? Неге мен түшүнбөйм сонун? Бизде жаштар өтө онун себеби мынау. Көп нерсени биринчиден акылда ойлонбайтын нерселерге үйрөтөт. Мисалга сахих хадис дейт, э, аны талдауга, талкалауга болмойт. Өздөрүнүн каалымдарын айткан шарх боюнча мына сахих хадис тур го, буну міндетті түрде істеуің керексің дейді. Дұрыс, сахих хадис екен. Ханафи мәсәбі ол сахих хадис ұстанбайды дейді.
Сол жерде мындай бир нәзик нәрсе бар. Бухарийді ашып, мына сахи хадисте бала салу оңай. А бірақ ол хадисті не айтқысы келді деп талдау ол қиын нәрсе. Ханафи анализ жасайды көбінесе. А салафилікте көбінесе бірден буквализм кетеді да, соны алады, хадис сахих па болды. Хадиске қарсы келемес дейді. Енді мысалға мына нәрсе. Мысалға имам хутба оқып жатқан кезде ханафи мазхабында мешіт сәлем намаз оқылмайды, ешқандай намаз оқылмайды. Имам хутба оқып жатқанда отырасың келіп болды. Енді кімдер айтады жаңағы мәсәп ұстанбайтын кісілер? Әй, ханафилер, сендер мынаған дұрыс емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи мынандай хадисі бар. Қандай хадис? Айтады, бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хутба оқып тұрған кезде, хутбада тұрған кезде бір кісі келді, соған сұрады дейді. Сен намаз оқыдың ба деп. Жоқ деп еді, екі рәкат тез оқып алды деп айтты дейді. Дәлел ме? Дәлел. Сахих па? Сахих. Болды. Онда ханафилер хадис ұстанған жоқ дейді. Ханафилер неге оны ұстанбады деген сұраққа жауап іздемейді. Ой жүгірді. Анау бар, болды. Біз айтамыз. Ханафидің хадистерді қабылдау методологиясы бар. Ол тізбектің дұрыстығы. Жаңағы сахих хадистер көтерген шарттардың болуы ол хадистің 100% адами факторлар жойылған, ешқандай талқылауға болмайды Құран сияқты деген сөз емес ол. Мутаватир бөлек, сахих бөлек. Біз айтамыз. Умумул бәлуа деген нәрсе бар шартта. Ханафилерде бір хадиспен амал ету үшін умумул бәлуа мәселесінде болмау керек дейміз. Ол не? Көпшіліктің білетін, үкім білетін, білуге тиіс мәселені ахат хабармен жекелеген адамдар, массовый информация емес, жекелеген адамдар риуаят еткен болса, оған біз сақтықпен қараймыз. Енді сол жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хутба кезінде намаз оқуға болады деген фәтуаны шығарып отырған хадисті қанша адам риуаят еткен? Бірнеше адам риуаят еткен. Ал жұма әр аптада болатын оқиға. Және қалың көпшіліктің ортасында оқылатын дүние. Енді оны неге бір екі адам риуаят етіп отыр? Егер ол пайғамбарымыз болса, жұрттың көзінше айтқан болса, онда ол массовый информация болу керек. Дұрыс қой? Массовый информация жетпеген болса, онда біз жекелеген бір адамға айтылған бір үкім болуы мүмкін. Немесе жеткізген адамда бір қателіктер болуы мүмкін. Мысалға мынандай ғой, хадис еткен кезде әртүрлі адамдар риуаят еткен болды. Олар өздерінің түсінігін риуаят еткен. Түсінігін. Өзінің сөзін қосқан жерде. Пайғамбарымыздың бүкіл жаңағы мухадистер әруая бил мағна. Мағнави риуаят. Яғни түсінген риуаят етуге рұқсат берген. Сахих болу үшін тура пайғамбарымыздан естіген сөз емес. Пайғамбарымыздың сөзіне не түсінді, соны риуаят етуге рұқсат береді. Қабылдайды ондай хадистер. А хадистердің көпшілігі солай жеткен. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бір хадисін естіген кезде әр адам әртүрлі түсінуі мүмкін. Дұрыс па? Мысалға бір сахаба оны басқаша түсінеді, сөйтеді де оны алып басқа бір сахабаға немесе табиғиға риуаят етеді. Ол сахабадан не түсінді? Көресіз бе? Ол табиғинен атпа табиғи не түсінді? Бұхариге келгенге дейін. Көресіз әр адамның түсіне кіріп тұрып жүрді, көрдіңіз бе? Демек 100% ол жерде ойбай бұл талқылауға болмайды Құран сияқты деп біз қабылдамаймыз ахат хадистерді. Ахат хадистер деген сөз сахих болса да жекелеген адамдардың риуаяты. А мутаватир басқа оны қабылдаймыз. Ол массовый информация. Ол жерде басқаны барынша адами факторлар, қателесу факторлы шығарып тастайды. Дұрыс па? Сондықтан сәләфиліктің кейбір жастардың арасында белең алған салдары ол буквализм. Ар жағын талдамайды. Ойланғысы келмейді ма? Иә, ойланбайды, анализге бармайды. Бұл туралы ғұламалар не дейді екен? Мысалға ханафилердің айтып отырған уәжі дұрыс. Мысалға ол жұмада айтылған болса неге бір екі адам риуаят етті оны? Неге ол массовый информацияға кетпеді деген нәрсе. Сосын мен мысалға өзім соны дұрыс санаймын. Неге? Мәдениеттілік тұрғысынан да мысалға имам уағыз айтып жатыр, адамдар әртүрлі намаз оқыды, сонда имам кімге айтып жатыр? Мәдениет қайда? Сөзін кімге тыңдады? Сен кешікпедің, еще имамның назарын, басқа адамдардың назарын бұзып тұрсың. Өзіңнің де нең кетеді ғой, фокусың дұрыс, намаздағы. Иә, сондықтан
діннің мақсатына үңілу керек. Формуласын емес, несін емес, сыртқы формасын емес. Суреттің бір деталін алып алып, бір суретке күн бермейсің ғой мысалы. Мысалы, Шапағат подкаст деп тұр, мен тын алып алып, тынмен ғана жұмыс істемеймін мен. Мен Шапағатты қараған кезде бөлменің бүкіл дизайнымен қосып қараймын. Бүтіндей қараймын суретке. Дұрыс па? Немесе бір табиғаттың суреті болса, тек қана күнге қарамайсың. Әр детал маңызды жерде. Сон бүтін барып, бүтіндей қарап, содан кейін барып, мына картинада мынандай сурет деп сен үкім шығарасың. Тура сол сияқты бұл жердегі мақсат не? Діннің мақсаты не? Намаз оқудың мақсаты не? Құтпаның ол жердегі мақсаты не? Соның бәрін қарап сен дұрыс нәрсе шығаруың керексің ғой. Сосын ол жерде айқай-шу шығарып, ойбай ханафи дұрыс емес деп жаңағындай біздің неміз болса, анализіміз болса, біздің өзіміздің көзқарасымыз болса, қаншама ғұламалар соны дұрыс десе, солардың бәрін сыпырып тастап, монополист болып, сендерге ғана, менікі ғана дұрыс, сендер шатасыңдар десе, ол да былайша айтқан кезде діннен шектен шығу. Құранда бар ма сен мысалы құтпа оқылып жатқан кезде намаз оқыңдар деген? Егер сөйтіп айтылып тұрса, онда айтсаң болады. Мақұл. Иә. Қатай дәлелдерді айтуға болады. Сендер дұрыс емес, бізге ғана дұрыс. Ал қатай емес, зани, яғни әртүрлі пікірге ашық мәселелерде сен менікі ғана дұрыс, қалған бәрі адас десең, онда сен монополист боласың. Сен басқан кезде өзімшіл боласың. Ақиқатты жекеншіліп алған бір адам боласың. Көресің бе? Сондықтан қатай емес, зани дәлелдерде пікір таласы ашық, ол жерде менікі ғана дұрыс деп қоғамның ортасына фитна шығаруға болмайды. Меніңше сол жаңағы адамдардың буквализмге кетуі. Иә. Бұл айтқанда оңай болып тұр ғой да, осылай. Осылай оңай басқа тұрмайсың, иә. Бар ма? А, бар, жоқ ба? Бірақ ол басқа тұрмаймын деп ойлайды. А бірақ ар жағында қанша бүлік жатыр дейсің ғой да. Проблема жатыр. Проблемалар. Сен қаншама адам сен дұшпан көріп басасың. Анау адасып жүр, мынау шатасып жүр, мынау қателесіп жүр. Конфликт постоянно. И тәкаппарлық, менікі ғана дұрыс деген тәкаппарлық. Іштегі агрессия қайдан шығады? Осы ақиқатты монополия болғаннан шығады. Мен тіпті мен былай айтамын, осы буквализмнің салдары көп жағдайда адамдарды терроризмге де апаруы мүмкін. Мысалға, енді біреулер өздері қоғам жасап арғы өмір сүріп кетуі мүмкін. Мысалы, кейбір адамдар болады, жаңағындай ұшқары пікірінің нәтижесінде әкешесімен байланысы бұзылады. Бауырларымен байланысы бұзылады, тіпті бала шағасымен байланысы бұзылады. Жұмысын тастап кетеді. Жұмысын тастайды. Көресің ба? Қоғамның бәрін дұшпан көре бастайды. Анау адасып жүр, мынау шатасып жүр. Былайша кезде кең дүниені қара қапасқа болады өзіне. Тарылтады да, сөйтеді да, шаршайды, іште депрессия жүреді. Иә. Сөйтеді да, бір ғана уағыз джихад деген. Жаңа бүкіл проблемадан шешу. Шешудің жолы болып кетеді да, мен соғысқа барайын да, жұмаққа кетейін, мына әлем лағнат айтқан әлем, бәрі дұшпан, бәрі жаман, бәрі адасқан, бәрі шатасқан деген іштегі депрессияның қысымның нәтижесінде ол бір ғана уағызбен Сириядан бірақ шығуы мүмкін. Алып келеді да соған. Сондықтан жаңағы буквализмнің қауіп қатері ол өте қиын, ол көбінесе конфликт тудырады. Тәкаппарлық тудырады. Тағы бір діни сұрақ, мен жақында осы біздің парақшаға жазған бір кісі, негізі кубистік кеттім соңғы кезде, мына жастар тіпті үлкен кісілерде жүр. Жалпы қазір мода мына ақша тігіп ойындарға ойнау. Бұрын енді ана казинода веститін едік қой ұстаз, ол жерде дейтін енді тек байлар барады, ақшалы қалталы енді, иә. Ал қазір мынандай сондай жолдар ашылып кетті. Осының үкімі қандай? Жалпы осыған біреулер дем салдыру керек дейді, біреулер жаңағыдай білмеймін енді, әртүрлі. Біреу енді соңы әйтеуір неге апарып жатыр? Ажырасу, жаңағыдай үйге келген зарплатын жойып тастау, суицидқа дейін апарады. Суицидқа дейін апарады. Кеше біреу енді ақтауда өзіңіз көрдіңіз, өртеп жатыр. Осын жалпы не айтасыз? Жалпы біреуге мотивация бересіз ба? Бұл жерде тағыны айтатын нәрсе, мына сыни ойлау деген нәрсе бар. Сыни ойлау, критически мышление дейді. Әр нәрсені бағамдап, сабырлық танытып ойлану. Кейде адам бір не кіріп кетеді, құрыққа кіреді да, бір еремге, соны шыға алмай қалады. Мысалға барып оңай ақша тапқысы келеді бәрі, тез байып кеткісі келеді, сөйтіп лотереяға береді, арзан ақшаларға құмар да, басында кредитті соны алып жаба саламын деп ойлайды. Олар қойылған жүйе, ол жерде ойынханадан ешкім байып шықпайды. Мысалға саған ол әптен не отырды, ауыздықтандырып отырады саған. Мысалға
1000 теңге ұтылдың, саған 200 теңге ұтқысып қойды. Ұтып аласың да, қайттан шығып тұрасың. Миллионды ұтып кетесің. Миллионды ұтып кетесің. Ұттым дейді да. Сосын бір келген кезде 2 миллион ұтылды, саған 500 теңге беріп қойды. Сүйтіп отырады да адамдар. А итогында олар тек қана ұтыла берсе адамдар үміт жоқ кетіп қалады ғой. Үміттендіріп отырады ол. Ол система соған құрылған налажный ол. Көресің бе? Соны көп білмейді. Енді ол харам нәрсе ғой, құмар ойынды арақпен қатар қойып Алла тағала не істеген? Харам еткен. Сондықтан бұл жерде біріншіден діни адамды нан сенбеу, бұл харам нәрсе деген құмарлық ойын. Екіншісі жаңағы сыни ойлау білу керек. Құндылықтарды қою керек. Былай шыққан кезде бұл көп жақтан қарау керек. Адамдардың жаңағы арзан оңай жолмен табыс табуға деген құмарлығы, сосын басындағы проблеманы сол сүп деп шешіп тастағысы келеді да. Бір ойын құмарға барып ойнап мен жаба салам, ала салам, құтыла салам деген сияқты. Бір кіріп алған кейін болды, ананы жабамын, мынаны жабамын, әне ұтамын, міне ұтамын деп адам кіре береді, кіре береді, кіре береді, сосын бір ұтқан кезде тоқтай алмайды ол. Уже не беріпті оған бір үміт беріп тұр, қайттан кетеді. Сондықтан бұл харам нәрсе, бұған заңмен тыйым салу керек меніңше. Өйткені барлық адамның оған білімі жетпейді, барлық адамның мінезі жетпейді. Сондай құмар ойындарын ойнататын, лотерияны ойнататын, сосын жаңағы әртүрлі ставка деп жатады ғой. Иә, сол ставка, букмекерлік кеңселер. Солардың бәрін жабу керек меніңше. Ол қазаққа ешқашан опа келмейді. Казинолар да жабу керек. Бұларға заң тұрғысынан бір шешім сол дейсіз ғой. Сосын балаларды ойнайды, кейбір ойындар бар сондай. Иә, сол балалар ойнайды, жастар компьютерлерде. Сондықтан ондай мүмкіншіліктердің барлығы жабу керек меніңше. Сосын екі, мектепте осының зияны туралы адам қалай алданады білдіру керек та. Ол жаңағы ешқашан оған байып кетпегендігін, бір рет ұтқызып екі рет ұтылатыныңды, үш рет ұтылатыныңды көрсету керек. Жастайынан оның қауіп қатерін сақтандыру керек. Қайрат ұстаз, сізге Алла разы болсын, келіп өзіңіздің жаңағыдай тәжірибеңізбен, біліміңізбен бөлісіп, көптеген ойлаймын, енді сұрақ бітпейді ғой, ол сұрақтың шегі жоқ, бірақ қазір енді бір екі сол жаңағы актуалды сұрақтарды қойған едім, жақсы жауап алдық деп ойлаймыз. Алла разы болсын, ісіңізге береке. Осы кітаптар иншалла Алланың қалауымен көп адамға себепкер болсын, кемелденуіне. Иншалла ішінде бізде болайық. Сол Алла разы болсын, аман сау болыңыз, келгеніңізге рахмет. Жақсы, сіздерге де рахмет. Осындай шапағат орталығында шапағат подкаст ұйымдастырып, халықты ағарту мақсатында жұмыс істеп жатырсыздар. Істеріңізге сәттілік тілеймін. Әмин, Алла разы болсын.